29 наурызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, күн күтпеген оқиғаларға, жаңалықтарға толы болмақ. Кей жағдайларға байланысты жоспарыңыз өзгеруі мүмкін. Әр жағдайға жылдам бейімделіп, шешім қабылдарда пысықтық танытып, лезде барлық жағдайды ойша сараптай біліңіз. Бұның көп пайдасы тиеді. Бұл күнгі кездесулер көңіліңізден шығады. Жұлдыздар өзіңізге жақын адамдарға барынша көңіл бөліп, олардың өміріндегі өзгерістерге мұқият болуға шақырады. Отбасындағы мәселелер сіздің қатысуыңыздың арқасында жылдам шешімін табады. Торпақтардың да күні күтпеген жағдайларға толы. Тіпті кейбір оқиғалардан шабыт алып, осы күнге жасаған жоспарыңызды аяқ асты өзгертуіңіз де ғажап емес. Жаңа шаруаларды қолға алып қызықты, әрі өзіңіздің көңіліңізден шығатын жобаларға кірісуге дайын тұрсыз. Тәжірибесі мол адамдармен танысып, ол адамдардан көп нәрсені үйрене аласыз. Бүгінгі күні өзгелерге жақсы әсер қалдырып, іскерлік шаруаларыңызда белсенділік танытасыз. Жеке өміріңізге қатысты жағдайларда бірінші қадам жасағаныңыз жөн. Егер ойыңызды нақтылап, не қалайтыныңызды шешіп алған болсаңыз, қарым-қатынастарыңыздағы жағдайлар жеңіл әрі жақсы арнаға бұрылады. Егіздер, жұмыс күні. Жұмысыңыз берекелі болып, күрделі шаруаларды сәтті алып шығасыз. Шығармашылық қабілетіңізді, тапқырлығыңызды, фантазияңызды іске қосыңыз. Бәсекелестеріңізді артта қалдырып, қиындықтарды жеңіп шығасыз. Сізді бүгінгі күнге дейін елемей келгендер жетістіктеріңізге тәнті болып серіктес болу жөнінде ой салады. Жеке қарым-қатынастарыңызда да жақсы өзгерістер байқалады. Маңызды тақырыптарды көтерер болсаңыз, серігіңіз сізді мұқият тыңдап, арада үйлесімділік орнайды. Шаян, өте күрделі мәселелер шешудің орайы түсіп тұр. Уақытты босқа өткізіп алмасаңыз, қиындықтарды қалай еңсеруге болатынын ұғасыз. Айналаңыздағыларға сіздің идеяларыңыз ұнайды, бәлкім сізге көмек беруге әзір біреу табылып қалар. Егер басыңыз бос болса, бүгінгі күні жұмыс барысымен басталған танысу алдағы уақытта романтикалық қарым-қатынасқа ұласуы мүмкін. Күтпеген жерден ақша түсіп жатса үнемшіл болғайсыз. Қажет емес заттарға шығындалудың еш қажеті жоқ. Арыстан, әңгіме дүкен құруға қолайлы күн. Егер бұған дейін шиеленісті немесе күрделі болып келген қарым-қатынастар болса, бұл күні өзара түсіністік орнатып, қарым-қатынастарды үйлесімдетуге мүмкіндік бар. Кей қарсыластарыңыз сізге жақындай түсіп, серіктес болуды қалайды, алайда күле қарағанға сеніп қалуға болмайтынын ұмытпаңыз. Әрдайым ішкі даусыңыздың үніне құлақ түріңіз. Сонда қателіктерге бой алдырмайсыз. Бұл күні тәжірибелер жасап көруге болады, алайда жалпы тәртіпті бұзатын нәрселерді жасаудан бойыңызды аулақ ұстаңыз. Бикеш, күрделі шаруалар үшін қолайлы күн. Ұзақ уақыт қолыңыздан келмей жүрген шаруаларды атқарып көріңіз. Қандай да бір қиындықтар пайда болса да, дегеніңізден қайтпай артқа шегінбеңіз. Сізге қарсы болғандар қателескендерін түсінеді. Жұмысқа қатысты келіссөздеріңіз сәтті өтпек. Күннің екінші жартысы ақшаға қатысты жаңалықтармен, сәтті келісім шарттармен қуантады. Таразы, шаруаларды атқаруда ден қою қиынға соғуы мүмкін. Эмоционалды жағдайыңыз құбылмалы болғандықтан, сіз болмашы нәрселерге бола ашуланып, уайымға салынып, қызбалыққа жол беріп қоясыз. Тағы да негативті энергия жөнінде айтқыңыз келеді. Негативті қоғам, негативті ойлар сізді ашушаң етеді. Ойыңызды жағымды көңіл күй сыйлайтын дүниелерге аударыңыз. Отырыстарға немесе қандай да бір іс-шараларға шақырту түсіп жатса, бас тартпай келісім беріңіз. Есесіне уақытты жақсы өткізіп қайтасыз. Саршаян, өзіңізден мүмкін емес нәрселерді талап етпеңіз. Өз күшіңізді, мүмкіндіктеріңізді дұрыс бағалай білу осы күні ең маңызды қадам болмақ. Әсіресе кейін атқара алмайтындай ауыр шаруаларды қолға алудың қажеті жоқ. Бұл күні сенімді серіктестеріңіздің ақылына жүгініп, барлық шешімдерді жеті рет өлшеп бір рет кесіп барып қабылдаған жөн. Түстен кейінгі уақыттың атмосферасы барынша жағымдырақ болмақ. Әсіресе ғашық белгі өкілдеріне жұлдыздардың қолдауы мықты болады. Мерген, пайдалы істерге, атап айтар болсақ, жұмыс, оқу үшін, тәжірибе жасау үшін бұл күн өте жағымды әрі қолайлы. Сіз неге көңіл аудару керектігін бірден түсініп, ойыңызды қажетсіз шаруаларға бөлместен уақытты ұтымды пайдаланасыз. Қолдау көрсетер жандардың үнемі жаныңызда екенін ұмытпаңыз. Ойыңызға жақсы идеялар келуі мүмкін, алайда оларды жүзеге асыру жағын кейінге қалдырыңыз. Оның себебі бұл идеялар әзірше шегі. Қолайлы сәтті күтіңіз, асығыстыққа жол бермеңіз. Тәуешкі,
Күннің бірінші жартысында сөз таластардан қашып құтылу қиынға соғуы мүмкін. Әсіресе жұмыс барысында әріптестер мен басшылық сіздің идеяларыңызды жиі сынап, тиімсіз әдістер бойынша әрекет етуді нұсқайды. Мұндай жағдайларда өзіңізді бақылауда ұстағаныңыз жөн. Неғұрлым сабырлы әрі салқынқанды болсаңыз, соғұрлым сіз өз позицияңыздан нық тұрасыз. Көп ұзамай беделді адамдардың қолдауына ие боласыз. Қызықты шаруалар пайда болып, сізді қуантатын күтпеген кездесулер орын алуы ғажап емес. Кейбір тауышкілердің бұрындар армандаған нәрсеге қол жеткізуі ғажап емес. Су қойғыш. Ұзақ уақыт бір келісімге келе алмаған адамдармен бүгінгі күні ортақ шаруаны атқару жөнінде келісімге келуге мүмкіндік бар. Бұрындары шиеленісті әрі күрделі болып келген қарым-қатынастарды түзетудің жолын табасыз. Ішкі даусыңыздың арқасында қиын мәселелерді шешесіз. Бұл күні өзгелердің шаруасына көп уақытыңыз кетуі мүмкін, алайда өз жоспарларыңызды, шаруаларыңызды естен шығармаңыз. Бұл күні өз күшіңізге сенудің арқасында ойлағаныңызды жүзеге асыра аласыз. Өзгелерден көп нәрсе күтпеңіз. Балықтар, бүгінгі күні көңіл күйіңіз көтеріңкі болып, бұған дейін түсініксіз болып келген жағдайлар айқындала бастайды. Соңғы уақытта сіздің мазаңызды алған, салмақ түсірген, әрі ойыңызды жинақтауға кедергі келтірген кішігірім мәселелерді толықтай шеше аласыз. Жұлдыздар жақындарыңызды қуантуға әрекет жасауға кеңес береді, себебі балықтар үшін жақындарының қуанышынан артық ештеңе жоқ. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.